Забирают, забирают! Бұл 1986 жылғы Алматыдағы 90 көтерілісіне қатысушыларды және 2011 жылғы 16 90-да полиция қолынан қаза тапқан Жаңаөзен мұнайшыларын еске алуға келген астаналық белсенділер. Полиция оларды Ақордаға бара жатқан жеріне ұстады. Ал ұсталғанға дейін белсенділер Нұрсұлтандағы ашаршылық құрбандары ескерткіші маңына жиналып, марқұмдарға Құран бағыштаған. Ескерткішке гүл қойылып, Құран оқылғаннан кейін тұрғындар билікке наразылықтарын білдіріп, талаптарын айтты. Ата-бабаларымыз қанын төгіп жаулап алған жерімізді қазір Қытайға жығып беріп отырмыз қазақтарды. 55 завод салатын болса, біз Қытайға экспансия болып кетеміз. Біздің қазақ атымыз, затымыз бар жоқ болып кетеді. Бұл халықты көтеріп, осы мемлекетті өзіміздің қолымызға алуға тиістіміз. Потому что именно Конституция Республики говорит, источником любой власти является народ. У нас права как нарушались, так и нарушаются. У нас политические заключенные в количестве 56 человек сидят сейчас, отбывают сроки. Полиция жиналғандарды сырттай бақылап камераға түсіріп тұрды. Ал әкімдік өкілдері оларға заңсыз жиналдыңдар деп 5 рет ескерту жасады. Құрметті азаматтар, осы өтіп жатқан акция заңсыз болып табылады. Себебі жергілікті органға ешқандай ұсыныс кеп түскен жоқ. Сондықтан бұл жерді босатуларыңызды сұраймын. Тағы да ескертіп айтамын, бұл акцияларыңыз заңсыз болып табылады. Белсенділер әкімдік өкіліне жиналуға хақысы барын айтты. Одан соң ашаршылық монумент алдына бір сағаттан астам тұрған белсенділер наразылық акциясын жалғастыру үшін сол жағалаудағы Ақордадан бетке алды. Алайда Сарайшық көшесіне жеткен 50 шақты адамды полицияның арнайы жасағы Ақордаға жеткізбей, 6-7 автобусқа күштеп тиіп алып кетті. Ресми органдар ұсталғандар туралы әзірге ешқандай мәлімет берген жоқ. Қазақстан билігі 2 жыл бұрын экстремистік деп таныған. Алайда Еуропарламент биылғы резолюциясында бейбіт оппозициялық қозғалыс деп атаған Қазақстанның демократиялық таңдау ұйымының жетекшісі Мұхтар Әблязов 16 желтоқсанда халықты көшеге шығып, наразылық білдіруге шақырған еді. Өркен Жәймерген, Тимур Айтмұхамбет, Азаттық ТВ.